Жансая Жанаманова 2 жылдан соң сүйікті мамандығы бойынша дипломға қол жеткізеді. Ата-анасының сенімін ақтап, еңбек етіп тапқан табысымен қуанту бойжеткеннің басты арманы. Дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасының дәл осы кезеңде жүзеге асырылуы Жансая үшін таптырмас мүмкіндік. Болашағыма алаңдамай, оқуымды үздік аяқтаймын, дейді ол. Бізде мысалы өзінің ауылына бармай оқып жатқан студенттерді де мысалға үй берілетіндігі мүмкіндігі айтылған болатын. Сондықтан да мысалға үй берілген кезде ол бірнеше қатар мүмкіндіктер, яғни тиімді студенттерге және жас маманға өте тиімді мүмкіндіктер. Қазақстан ауыл жастары қоғамдық бірлестігінің төрайымы Жанар Досымованың айтуынша, жастарға білім беру, жұмысқа орналастыру, әсіресе ауыл жастарын ақпараттандыру мәселесі өткір тұр. Сондықтан Ақтөбеде осыдан 2 апта бұрын құрылған ауыл жастары одағы корпоративтік қоры өкілдеріне үлкен міндеттер жүктелді. Алдымен аудандарды аралап, мемлекеттік жобаларды кеңінен насихаттау. Былтыр Ақтөбеде дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы аясында 398 жас маман ауыл сұранысын қамтыған. Биыл аталған бағдарламаның артықшылығы да бар. Бұл мүмкіндікті енді білім және денсаулық сақтау саласы бойынша оқуды тәмамдағандар ғана пайдаланбайды. Ауқымы біршама артты. Бұл 2012 жылдың қаңтар айынан бастап ветеринария мамандығы енгізілді. Және табиғат өнеркәсібін енгізу осы дипломмен ауылға бағдарламасында жоспарда бар. Және ол жоспар жүзеге асады деген ойдамыз. Қазақстан ауыл жастары қоғамдық бірлестігі 2003 жылы құрылыпты. Ұйымның алға қойған мақсаты ауыл жастарының бастамасын қолдау, тың идея иелерін іріктеп алға тарту және солар арқылы ауыл проблемасын билікке жеткізу. Жуырда Ақтөбе ауыл жастары одағы корпоративтік қоры мүшелері Темір, Мұғалжар аудандарының жастарымен осы сынды кездесу ұйымдастырмақ. Әлия Басқараева, Алексей Оразов, Тәулік.